Толық адам, еңбек адамы және адал адам. Аталған идеологиялардың бәрі бір тұтас тәрбие бағдарламасында қарастырылған. Өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында білім беру ұйымдарындағы тәрбие жұмысының жүргізілу барысы айтылды. Сондай-ақ балалардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру назардан тыс қалмаған. Оқуға құштар мектеп жобасы аясында білім беру ұйымдарының кітапхана қоры жергілікті бюджет есебінен былтыр 70 мың көркем әдебиетпен толықтырылған. Сонымен қоса облыста ата аналарды қолдау орталығы қарқынды жұмыс жасап жатыр. Биылғы жылдың бұл жаңалығы барлық облыстағы білім беру ұйымдарында ата-аналарға педагогикалық қолдау көрсету орталықтары ашылды. Қазіргі таңда осы 476 білім беру ұйымында, яғни 430 білім мектепте және барлық колледждерде осы орталықтар жұмыс жасайды. Қазірдің өзінде осы барлық орталықтардың барлығында қазір есеп мониторинг жүргізіліп отыр. Осы облыстың білім беру ұйымдарындағы ата-аналарды қолдау орталықтарында қазіргі таңның өзінде 6000-нан астам сабақтар жүргізіліп, балаларға осы нақты ата-ана мен бала арасындағы өмірде кездесетін проблемалық мәселелердің барлығын жаңағы шешуге жәрдемдесуге сондай мәселелерді жеңілдетуге бағытталған сабақтар жүргізіліп өткізілді.